Сәлем, сәлем достар, сіздермен бүгін мен Абилгүл, және бүгін біз мэрдің туған күніне барамыз. Иә, бүгін оның туған күні болады екен. Мен оған осындай блоктар сыйлаймын. Бұл деген түсініксіз бірдеңе. Бірақ бұл деген өте қымбат зат деп аталады екен. Тіпті мұны выживанияда да Сол бүгін оның туған күніне барамыз. Мен осындай блоктар сыйлағым келеді. О, сәлем, житель. Сәлем. Сәлем, ал бүгін не күн екенін білесің ба? Бүгін әрине мэрдің туған күні. Иә, дұрыс. Мен оған күшті бір нәрсе сыйлаймын. Қандай нәрсе? Ол өте, өте күшті зат. Оны туған күні болғанда, қазір де айтыламын. Ол деген, ол не екен? Ол деген стак изумрудный блок. Стак изумрудный блок, жарайды. Ал сен ше не сыйлайсың мэрға? Мен деген, әрине, алмазный броня сыйлаймын. Жарайды. О, сәлем, житель ученый. Ал сен не сыйлайсың мэрға? Әрине, мен деген, мен байқадым мэрдің былай жөтелеткен. Оған арналған бір лекарство бар. Содан кейін ол ешқашан жөтелмейтін болады. Соны мен сыйлаймын. Жарайды. Ендеше, мен де сыйлайын. Сәлем, мэр, туған күнің құтты болсын. Рахмет. Саған осындай блоктар керек па? Әрине, әрине, бұл деген ең қымбат блоктар ғой. Мә, ендеше ала бер. Рахмет, рахмет, өте қатты рахмет. Олқасы жоқ. Сосын тортты жесе бола ма? Әрине, жеңдер. Жительдарға да бересің ғой. Жарайды. Өйткені мен деген кәрімін білесің. Мен деген жүре алмаймын қатты. Ай, иә, білем. Жақсы. Кішкене жейді. Ал торттар бар ма? Әрине. Бұны сен мэрдан деп айт. Жақсы. Мэрдің туған күні, ол деген бір торттар бөлісемін деген. Скоро, достар, менің туған күнім болады сосын. Ол марттың 26-сы. Оған дейін давайте, достар, 100 подписчик жинайық. Сол кезде сериалдар шығарам. Өте қуанышты боламын. Жақсы, житель ученыйды дейін, не бір торт. Ол ештеңе көріп қалмады. Житель фермерға да бір торт, жоқ, поварға да бір торт, даже екі торт. Житель создатель вещей дегенге берейік. Оның үйі деген кішкентай, сол үшін міне. Житель екі достар да берейік. Міне, житель каменщиктер олар. Шахтерлар. Енді житель военныйға, ол деген көп нәрсе жасады, ауылды да қорғады. Бірақ ол деген постоянно әрине не басқа ауылға шақырды. Ол ауылға, бірдеңкелер нападение жасаған. Сосын, достар, мынау ең кішкентай үй, ол жерде бір бедный житель тұрады. Оның үйінде тіпті осындай нәрсе бар, бочка бар. Ішінде заттар бар керекті. Мына үйде де кейде қалдырып кетейік. Мына жерге де. Тағы да кімге? Міне, ол деген көріп тұрған жоқ. Не ғой ол. Жақсы, мінекей қалдырайық. Және әрине екі көршіге берейік. Біріншісі анаған бердік. Енді келесі. О, сәлем, көрші. Сәлем, бұл кімнен? Бұл мэрдан. Рахмет. Енді өзіме әрине. Ой. Жақсы, енді Енді мэрдің өзіне. Ол да житель ғой біздің. Сосын житель торговецқа берейік. Осы жерде музыкальный аспап жатыр оның. О, сәлем, житель. Қалайсың? Не саған мэр саған торттар қалдырды. Если что, қаласаң сатасың оларды. Мэрдан айтпақшы, рахмет. Ой, залагал. Жақсы, ары қарай кеттік. Кімге береміз, кімге береміз? Иә, мэрға беру керек қой. Жақсы, мэрдің туған күні. Мэр туған күнің құтты болсын. Міне, қазір тағы да қалдырып кетем. Мінекей, және мінекей. Ой, тамақтар тұрмай ақ қой. Мына жаққа да. Солай колодецқа да тастайық. Кішкене қалдырайық. Тіпті колодецтарда. Адам мінекей. Адам кейбір жительдер деген түскісі келіп жүрсе, торт көрсін. Дед Мороз күнді десем қашпай. Мінекей. Қалған торттарды жительдарға берейік. Мінекей. Көргенде қуанып жейді. Енді жақсы, сау болыңыздар достар. Лайк басыңыздар, каналға тіркеліңіздер. Сіздермен бүгін мен болған Абилгоу. Сау болыңыздар.